Саламатсыздар ма, балалар? 79-сабақ. Үшке көбейту кестесі. Сен санды үшке көбейту кестесін құрудың және оны қолдануды үйренесің. Суретті және үлгіні пайдаланып, өрнектердің мәнін тап. Үлгі: үш қосу үш, үш қосу үш тең үш көбейту үш тең тоғыз. Үшті бір біріне үш рет қосқанда тоғыз болады, ал үшті үшке көбейтсек, тоғыз. Төртті үш рет қосамыз, 12. Төртті үшке көбейтеміз, 12. Бесті үш рет қосамыз, 15. Бесті үшке көбейтеміз, 15. Алты қосу алты қосу алты тең алты көбейту үш тең 18. Жеті қосу жеті қосу жеті тең жеті көбейту үш тең 21. Сегіз қосу сегіз қосу сегіз тең сегіз көбейту үш тең 24. Тоғыз қосу тоғыз, тоғыз қосу тоғыз тең тоғыз көбейту үш тең 27. Келесі есеп: екі санды үшке көбейту кестесін жатта және қолдануды үйрен. Есіңде сақта: үшке үшті көбейткенде тоғыз, төртке үш 12, бесті үшке көбейтеміз, 15, алтыны үшке көбейтеміз, 18, жетіні үшке көбейтеміз, 21, сегізді үшке көбейтеміз, 24, тоғызды үшке көбейтеміз, 27. Бесті үшке көбейткенде 15. Санды үшке көбейту кестесі бойынша үшті беске көбейтеміз, бесті үшке көбейтеміз, тең 15. Бұл көбейтудің ауыстырымды қасиеті бойынша бесті, 15-ті беске бөлеміз, үш, және 15 үшке бөлеміз, бес, өйткені көбейту мен бөлу өзара кері амалдар. Келесі үшінші есеп бізде: санды үшке көбейту кестесін пайдаланып, кестелерді толтыр. Үшті төртке көбейтеміз, 12, беске көбейтеміз, 15, үшті алтыға көбейтсек, 18, жетіге көбейтсек, 21, сегізге көбейтсек, 24, тоғызға көбейтсек, 27. Бөлу амалы: тоғызды үшке бөлеміз, үш, 12-ні үшке бөлеміз, төрт, 15-ті үшке бөлеміз, бес, 18-ді үшке бөлеміз, алты, 21-ді үшке бөлеміз, жеті, 24-ті үшке бөлеміз, сегіз, 27-ні үшке бөлеміз, тоғыз. Келесі төртінші есеп: мысалдарды шығар. Үлгі бойынша есептейміз. 30-ды үшке көбейтеміз, тең үш ондық көбейту үш тең тоғыз ондық тең 90. 900 бөлінген үш тең тоғыз жүздік бөлу үш тең үш жүздік тең 300. 30 дециметр көбейту үш, үш ондық көбейту үш тең тоғыз ондық тең 90 дециметр. 90 килограмм бөлінген үш тең тоғыз ондық бөлеміз үшке тең үш ондық тең 30 килограмм. Келесі бесінші есеп: есепті шығар. Асық ату жарысына 15 бала қатысты. Олар әр топтан бес баладан болатындай бірнеше топқа бөлінді. Жарысқа неше топ қатысты? Қатысты 15 бала, әр топта 5 бала. Неше топ екені белгісіз. 15-ті беске бөлеміз, тең үш. Жарысқа үш топ қатысты. Келесі алтыншы есеп: мысалдарды шығар. 36-ға 46-ны қосамыз, 82, 23-ке қосамыз, 77, 100, 60-тан азайтамыз 47-ні, 16, 92-ден азайтамыз 56-ны, тең 36. Тоғызға екіні көбейтсек, 18, алтыға екіні бөлсек, үш, 18-ге үшті бөлсек, алты, 21-ді үшке бөлеміз, тең жеті. Жетінші есеп: салыстыру. Екі көбейту үш, 12 бөлінген үш. Екі көбейту үш бізде үлкен. Алты көбейту үш, үш көбейту алты, екеуі теңдей. 14 бөлінген екі, тоғыз бөлінген үш. 14 бөлінген екі бізде үлкен болып тұр. Сегізінші есеп: теңдеулерді шеш. Х қосу 47 тең 91, х тең 91 минус 47, х тең 44. 47-ге 44 қоссақ, 91 шығады. 53 минус y тең 27, y тең 53 минус 27, y тең 53-тен 27-ні алсақ, 26. 53-тен 27-ні алсақ, тең 27 шығады. Келесі тоғызыншы есеп: өрнектердің мәнін тап. Жеті көбейту үш тең 21. 300-ді үшке көбейтсек, тең 900. 15-ті үшке бөлеміз, бес, 90-ды үшке бөлеміз, 30. Төрт көбейту үш, 12. 100 килограмм көбейту үш, 300 килограмм. 24-ті үшке бөлсек, сегіз. 30 сантиметр бөлінген үш тең 10 сантиметр. Келесі 10-шы есеп: нөл санынан бастап үш үштен қоса отырып 30-ға дейін саны. Әрбір үшінші санға сәйкес әріптерінен сөз құрастыр. Шыққан сөзді оқы, ол туралы ойыңмен бөліс. Нөл санынан 30-ға дейін санағанда, бізде аударыспақ деген сөз шықты. Аударыспақ ол ұлттық ойын түрі.